Әжетханаға барып келсем, барып кел. Қай өлеңді айта тұрайын? Big Girls Don't Cry, әлде EXO, әлде No Doubt, қалағаныңды айтшы Нуна. Мен енді өмір сүре келе, бой жетіп, қазір жасым 25-ке толды. Сондықтан ақыры өзім 3 жылдай шақырылмаған өзімнен кіші бір адамды шақырғалы отырмын қазір. Көптен күткен қонақ. Ал мен ересек адам болып көрінем ба? Қалай? Мынау не? Есікті өзі ашып алды. Қош? Йоңжия. Кел ойнайық. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Келгеннен кейін қандай сезімдесіз? Мен мұнда 3 жылдан бері келгім келіп жүрген. Бірінші сезоннан бастап көргенім бар. Сондықтан мен өте қуаныштымын қазір. Ақыры келдім ау. Иә. Бақыттыдым, ұқсамайсыз? Жоқ, шынымен бақыттымын. Шынымен. Тек қобалжып отырғаным бар. Неге? Алғаш рет шоуда ішкелі отырмын. Менеджерім асықпай іш деп айтты. Жоға қайдағы? Бүгін дым білмесе ішеміз. Барлығын дайындап қойдым мен. Бүгін Чоңвон келгендіктен сөйтеміз. Іше аласың ба негізі? Иә, деуге болады. Қаншалықты көп? 1-2 бөтелкеде. 1-2? Иә. Вау. ENHYPEN әндерін мен қатты жақсы көремін. Шынымен бар әні жақсы, бір жаманан таппайсыңдар. Бірақ неге біздің Кореяда, менің жеке ойым мысалы, біздің елде одан әрі танымал топ болуларын керек еді ғой? Деген ой болып еді менде. Бірақ 7 жыл өткеннен кейін қазіргі жағдай, соны айтам. Сол ғой. Мен де соған үнемі алаңдадың ба? Иә. Компанияда біздің топта алаңдайды. Бізді Кореяда қатты біле қоймайды. Бірақ Коачеллаға шықтыңдар сендер. Иә, алдыңғы жылы мамадан Дейсан алдыңдар. Иә, дұрыс. Бізді жақсы біледі екенсің. Әлбетте, құттықтаймын. Рахмет. Қаншалықты массың қазір? 60%. Қош, әлде 50-50. Әлі әңгіме айтып бастамадық та. Онда айтайық та әңгіме. Сөйтейік онда. Мен бір істі жоспарлағанымдай жасауым керек. Сонда мен сияқты адамдарды түсінбейсің сен, иә? Жұмыс жасап жатқан кезде ENFP-мен сәйкес келмейміз. Неге екенін, қандай айырмашылық бар екенін айтып берсеңіз? Жоқ, мен еш алаңдамай барынша айта бер. Айтайын дегенім, қалай айтсам екен, өте әртүрліміз ENFP. Қай жағы сәйкес келмейді, эмоцияға беріліп кетеді. Эмоция деген біздің жұмысымыз емес пе, бірақ. Иә, эмоция өте маңызды. Бірақ логика да маңызды ғой. Менің ойымша, өз жұмысыңды жақсы білген маңызды. Олар сені құлатып жатса да ма? Мен де олар құлатсам болады ғой. Менің тобымда ENFP болғаннан кейін біраз. Қазір бәрі жақсы, бірақ. Майлы күріш тортын жемепсің ғой сен? Мүлде жемедім. Жеп көргің келе ма? Дауысың естілмейді. Тәлімгер болған кезімде де мені әжем бақты. Ата-анам жұмыста болған соң. Шын ба? Менің әжеме сәлем жолдайсың ба? Өз әжем емес, сенің әжеңе ма? Ендеше, қазір менің әжемнің үйінде отқан жоқсың ба? Әжеңнің аты кім? Хосуне әже. Суне Нуна. ENHYPEN-нің контракты жаңартуға аз уақыты қалды, дұрыс па? Қазір жағдай қалай болып жатыр? Біз алдыңғы жылы Дейсан алған кезде сахна сыртында тұрғанда Супер Джуниор бізге мынандай сөз айтып еді. Алғашында осындай марапаттар маңызды болып көрінгенімен, соңында топ болып қалу ең маңыздысы деп еді. Иә, қазір ойлап отырсам ол дұрыс айтыпты. Айтқым келгені, Чоңвон ENHYPEN-сіз ешкім емес қой. Неге? ENHYPEN болған соң ғана жарып шықтым ғой мен. Мемберлердің маған бергені өте көп. Олардан көп нәрсе алдым. Шын айтам, толқып кеттім ғой. Бірақ мұны өздеріне айта алмаймын мен. Иә, кринж болуы мүмкін. Иә. Менің ойымша, мемберлердің маған берген күші маған санадан тыс көп әсер ететін сияқты. Егер мұның бәрін мен жалғыз істесем, осы жерге дейін жетпейтін едім ғой. Сен сондай кішіпейілсің? Жоқ, бұл факт қой. Және шынымды айтатын болсам, осы кезге дейін айдол жұмысын жалғастырып келе жатқанымның себебі бірге жұмыс жасайтын адамдарды жақсы көргендіктен. Бірге жұмыс жасайтын адамдар? Иә. Бірге тәжірибеден өткен Хёндарды да, жаңадан келгендерді әзірлеушілер тобы да, барлығын жақсы көретіндіктен. Осының арқасында мен өз адамдарымды қорғап келемін. Барлығымыз бірге нәтиже көрсетіп жатсақ, бұл менің жеке нәтижем деп санаймын. Солай ма? Бір жағынан жалған сөз болып естілуі де мүмкін. Жоқ, мүлде олай ойлаған жоқпын мен. Мен ешқашанда соло әртіс боламын деген ойда болған емеспін. Шын ба? Иә, шынымен. Өйткені біз
барлығын бірге бастадық қой. Иә, топ ретінде ме? Иә, осы айтқанының бәрі шындық. Сен Энхайпен тобындағы ең үлкені болып саналмайсың ғой. Бірақ сонда да сен лидерсің, мен екінші Макнеймін. Қалай екен? Алғашында өте қиын болды. Қазір әлбетте барлығы жақсы. Шынына келсек, біз басынан бастап сөзсіз бизнес болдық қой. Солай ғой, иә. Біз бірге тәлімгер болған жоқпыз. Тікелей эфирдегі шоуда іріктеп алды. Сол үшін алғашында бұл ресмилік болған сияқты. Бірақ соңғы кездері туған бауырдай болып кеттіңдер ме? Иә. Қалай айтсам екен, топ мүшелеріне деген алғысым шексіз. Осы кезге дейін жанында болғандарына ма? Маған отбасыма қарағанда мемберлерім жақын сияқты. Шын ба? Осылай айтам деп анамды бір мұң айтып алғаным бар. Бірде үйге барып отырып едім, сырт көзге жайсыз сезінген сияқтымын өзімді. Сол кезде анам, Чонгон ыңғайсызданып отырсың ба дегенде, иә, топ мүшелермен болсам жайлы болар еді дегенім бар. Бұл дөрекі. Анамды өзіме ұқсатып, салқын қанды адам болар деп ойлап едім. Сол үшін айта салғам, бірақ қатты мұңайып қалды. Әрине, мұңаймағанда ше. Сол кезде өзімді кінәлі сезініп қалдым.